пайтаxtымыздағы жастар орайында жiнoyят іслері бойынша nөкіс қаlаsi суды boshlig'i шарапат шамамбетов ham нөкіс қаласы, қаласы ішкі істер органлары жұмыстарын муаықластыру басқармасы баслығы полковник зияуаддин зайтовлардың басшылығында жастар мәселелері сондай ақ құқықбұзарлық һәм жиноятлардың алдын алуға бағытланған мәжіліс өткерілді оған кең жәметшілік уәкілдері жастар haм пробация есабында тұрған фұқаролар қатынасты ләжда атап өтілгендей соңғы уақытта елімізде құқықбұзарлық һәм жинояттардың алдын алу бағдарында көлемді жұмыстар алып барылмақда THANKS <laughs> міне осындай кең көлемді ләжлардың алып барылуына қарамастан айрым бұқаралар тарапынен қыңыр істерді әмелге асырып жатырғандығы әлбетте өкінішті міне осындай жағдайлардың алдын алу үшін кең жәметшілік уәкілдері құқық қорғау органдарыменен еледе бірге тығыз іслесуі керек екенлігі ләжда атап өтілді сондай ақ ләж дауамында пробация есабында тұрған фұқаралар үшін көшпелі сот мәжілісі де өткерілді алды мейнетке түзету һәм азатлықты шеклеу жазаларын өтеп жүрген төрт адам өтелмеген жаза мүддетлерінен бұрын азат етілді сот тәртібіне бұл бұқаралардың жаза өтеу тәртібіне бойсынуы тәрбиесі һәм тәртіп ынтызамы менен жақсы мінезлемеге ие екендігі һәм сот тәрепіне тайынланған жаза мөддетлерінің нзамда белгіленген мөддетлерін өтегенлігі инабатқа алынды. Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жыл 18 февраль күнгі 59-38 салынған абатам қауіпсіз махалле сүрені астында Біз Қарғалпақстан республикасы ішкі істер министрлігі, менен біргелікте кен бағалықты қысқарту һәм бәндлік министрлігі, жастар саясаты һәм спорт министрлігі менен біргелікте көплеп жұмыслар жүргізілмекте. Тікарынан айтып өтетін болсақ, абатам қауіпсіз махаллемізде жасыларды, соның соныменен біргелікте ішкі істер бөлімдеріндегі есапта тұрған барлық шақсылардың тізімдері шөкеетірліп әрбір шақспенен мәнзіллі жұмыстар алып барып һәм ол жердегі жұмыссыз жүрген жастарымыздың мәнтілігі тәмеленді соныменен біргелікте жастар саясаты һәм спорт министрлігіменен біргелікте жәміленбеген жастарымызды ә, спортқа тарту осы әр түрлі дөгерекілерге оларды жәмлеу ә, кеңінен жолға қойылды әлбетте бүгінгі күнде елімізде басы eiбардағы мәселелер қатарында жәмиетілік тәртіпті сақтау һәм бұқаралардың қауіпсілігін тәмінлеу іслері орын алған бұл бағдарда әлбетте ішкесілер істер органдары һәм тиіслі бірге іслесуші шөлкем бір бірқатар жауапкершілікті уазифалар жүкленген. бұл вазипаларды орындауда болса тыныштық сақшылары саналған ішкі органдары қызметкерлері өз жұмыстарын алып баруды даом етеді